жақында отандық комедиялар қатарына тағы бір қызықты туынды қосылады. Бұл фильм «Брат или брактың» жалғасы, екінші бөлімі. Хэппи-эндпен аяқталған оқиғаның соңы әлі алда екен. Ал дәл қазір комедияның жалғасының түсірілімі Алматы қаласында өтіп жатыр. Музон телеарнасының көрермендері үшін эксклюзивті сұхбат берді. Продюсер әрі басты рөлді сомдаушы актриса Құралай Анарбекова. Бірінші бөлімнен жақсы болсын деп барлық күшімізді, күш-қуатымызды салып, қаражат жағынан да екесе көп кетіп жатыр. Оған қарамай, енді көптеген жаңа актерлар қосылып жатыр, жаңа образдар қосылып жатыр. Сондықтан да енді болашақта көрермендеріміз күліп, және де біздің осы «Брат или брак» екінші бөлімін одан да қызықпен қарайды деген ойдамын. «Брат или брактың» алғашқы бөлімнен екесе көп шығын жұмсап жатқан топтың таң қалдыратын жаңалықтары көп. Соның бірі байқағандарыңыздай Гауһардың жүкті болатындығы. Құралай ханымның айтуынша, бүгінгі түсірілім күні Гауһар босанады екен. Міне қызық. Айтпақшы, оқиға желісі өмірден алынған, шынайы, кімнің басынан өткен қызықты жайт десеңіз, экранға жақынырақ отырыңыз. Кинодағы кейіпкерлер Құралай ханымның әпкесі, әкесінің қарындасы мен оның ағаларының прототиптері екен. Айтуынша, әпкесі де 28 жасында тұрмысқа шыққан, ал оның ағаларының мінездері комедиядағыдай сан түрлі көрінеді. Ал актрисаның әкесінің бейнесін қай актер сомдады деп ойлайсыз? Это ну, мужики! Что, я вам что-то смешное базарю, что ли? Да ну, братишка, ты что здесь делаешь? Руку убери, брат. Не понял. Руку убери. Дәл өзі Бака Құралай ханымның әкесінің рөлінде қызық әлі алда, асан қилы қиындықтарға кезіксе де махаббаттан бас тартпаған Айдардың қандай жаңалығы бар? Бірінші бөлімінде болмаған кейіпке түседі, өте қызық, мен үшін таңсық кейіп. Өзімде кейін білдім ондай, кішкене бір ауруға шалдығады. Психологиялық жағынан өте сондай қиын ауру, өте сирек кездесетін. Өзімде сол ауруды бірінші рет естедім, бірақ ол тарихта бар, өмірде бар аурулар. Сондай дертке ұшырап, сондай ең басты мақсат несі, сол қиындығы, сол дерттен құтылу, арылу. Актер бұрын соңды естіп білмеген аурудың аты не? Алғашқысынан әлде қайда қызықты сценарий желісі қалай өрбімек? Сұрақтардың жауабы жақын арада кинотеатрларда белгілі болады. Ал қазірше түсірілім тобына сәттілік тілейміз. Туындыларыңыз табысты болсын!